Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Экзит-пул нәтижесі бойынша президент сайлауында кандидаттардың қанша дауыс жинағаны жарияланды. Қоғамдық пікір институтының кеңес төрайымы Айнұр Мәжитова мәліметкендей, алдын ала есеп бойынша сайлаушылардың 3,86% Жамбыл Ахметбековке, 5,32% Дания Еспаеваға, 15,39% Әміржан Қосановқа, 3,03% Төлеутай Рахымбековке, 1,41% Амангелді Таспековқа, 70,13% Қасым Жомарт Тоқаевқа және 0,86% Сәдібек Түгелге дауыс берген. Қоғамдық пікір институты бүгін күні бойы сайлау учаскелеріне шыға берсе азаматтарға әлеуметтік зерттеу, экзит-пол жүргізді. Интервьюерлер 325 сайлау учаскесінде сауалнама жүргізді. Респонденттерге бір сұрақ қойылды. Айтыңызшы, Қазақстан Республикасының президенттік сайлауында қай кандидатқа дауыс бердіңіз? Таңғы сағат 7-ден кешкі сағат 8-ге дейін сауалнаманың 6 толқыны өтті. Нәтижесінде 13200 сайлаушыға сауалнама жүргізілді. Жастар ғылыми зерттеу орталығы да жүргізген өз сауалнамасының нәтижелерін жариялады. Тайырмашылық көп емес. Орталықтың алдын ала есебі бойынша президенттің кезектен тыс сайлауы барысында Қасым Жомарт Тоқаев ең көп дауыс жинады. Оған сайлаушылардың 69,94% дауыс берген. Сайлаушылардың 3,06% Жамбыл Ахметбековке, 4,78% Дания Еспаеваға, 14,96% Әміржан Қосанов, 2,71% Төлеутай Рахымбековке, 2,63% Амангелді Таспиховқа және 1,92% Сәдібек Түгелге дауыс берген. Жастар орталығының басшысының айтуынша, экзит-пул бүгін таңғы сағат 7-ден кешкі 20:00-ге дейін жүргізіліп, онда сайлау учаскесінен шыққан әрбір 5-ші сайлаушы сұралған. Жалпы республика бойынша сауалнамаға 300 сайлау учаскесінде 12 мың сайлаушы қатысты. Жастар ғылыми зерттеу орталығы бүгінгі сайлау күні экзит-пул сайлау учаскелеріне шығу кезінде сауалнама өткізді. Бізбен барлығы 300 сайлау учаскелерінде 12 мың сайлаушылар сұралды. Бөлімшелерді іріктеу және респонденттер санын анықтау әр өңірдегі сайлаушылар санын есептеу жолымен жүргізілді. Осылайша республикалық маңызы бар қалалары қаладағы 30 бөлімшеде 1200 адам сұралды. Облыс орталықтарында 14 қаладағы 61 сайлау бөлімшелерде 2440 адам сұралды. Ауылдық жерлерінде 125 бөлімшеде 5000 адам сұралды. Шағын қалаларда 84 бөлімшеде 3360 адам сұралды. Ел ішіндегі барлық сайлау бөлімшелерінде дауыс беру аяқталды. 13 сағат ішінде сайлаушылардың 77,14% өз таңдауын жасаған. Дауыс беру көрсеткіші бойынша Алматы облысы көш бастады. Артынша Түркістан өңірі жайғасып, Ақтөбе облысы үштікті түйіндеді. Алматы қаласы бойынша сайлаушылардың 2,12%, Шымкент қаласы бойынша сайлаушылардың 67,16%, Нұрсұлтан қаласы бойынша сайлаушылардың 68,19% дауыс беруге қатысты. Ұлт тағдыры қоғамдық бірлестігінің атынан президенттік сайлауға түскен Әміржан Қосановқа сайлаушылардың 15,39% дауыс берді. Бұл қоғамдық пікір ұйымының дерегі. Бұл туралы экзит-пул нәтижелеріне арналған баспасөз мәслихатында белгілі болды. Сондай-ақ Әміржан Қосанов сайлау нәтижесіне қатысты пікір білдірді. Мойындау керек, осы сайлаудың үгіт-насихат барысында ондай бассыздықтарға жол берілген жоқ. Сондықтан қазіргі мына аталған цифрлардың артында мен өзімді қолдаған қазақстандықтарды көріп отырмын. Осы сайлау ерекшелігі байкот бола ма, және дауыс беруге бару керек па, сондай бір екі түрлі екі кере қарап пікір болды. Мына қолдаудан мен сол байкотшылардың күйрегенін көріп отырмын. Әрине, егер де Қазақстан оппозициясы бірігіп бірегей кандидат ұсынғанда, немесе байкотшылар мені қолдаушылар қатарына қосылғанда, онда мүлдем басқаша цифрлар болуы мүмкін еді. Бірақ бұл да қазір үлкен жеңіс.
Айтар едім кандидат ретінде, жаңаша Қазақстан тарихында Қазақстан оппозициясының жеке өкілі, ешқандай партиясыз, ешқандай қозғалысыз, ешқандай біріккен күштіз осындай үлкен көрсеткішке жетіп отыр. Бұның өзі бізге үлкен мүмкіндіктер береді. Яғни, қазіргі таңда бұл Қазақстан оппозициясының өкілі ретінде менің және менің жақтастарымның легитимденуі, құқықтық негіз алуы және болашақта үлкен саяси науқанға заңды құқылы қуатты, қауқарлы күші ретінде қатысуға мүмкіндік береді. Сондықтан мен өзімді қолдаған жақтастарды осы үлкен көрсеткішпен құттықтағым келеді. Бұл біздің ортақ жеңісіміз, бұл жеңіліс емес, бұл үлкен кезеңнің әсіресе қазіргі билік транзиті басталып жатқан кезінде билік санасатын, билік пікіріне құлақ асатын жаңа күштің, жаңа оппозицияның қалыптасып келе жатқанын деп ойлаймын. Және де осындай сайлаудың нәтижесінде жеңіске жеткен президент Қасым-Жомарт Тоқаевты және де оның осы сайлау науқанында айтқан электоралды процеске қатысты, оның ішінде билік пен қоғам арасындағы диалогты қалыптастыру, балама пікірге, сыни пікірге төзгінді болу туралы ойларын қолдай отырып, осы жеңісімен құттықтаймын. Ақжол партиясы атынан сайлауға түскен Дания Еспаева да қоғамдық ұйымдардың алдын ала жүргізген сауалнама қорытындысымен танысты. Экзит пол нәтижесі бойынша ол сайлаушылардың 5,82% дауысына ие болып, кандидаттардың арасында Қасым-Жомарт Тоқаев пен Әміржан Қосановтан кейін үшінші орынға тұрақтады. Айта кетейік, Дания Еспаева үгіт-насихат кезінде ел ішінде жаппай кәсіпкерлікті дамытуды, жемқорлыққа қарсы күресті күшейтуді және ұлттық тәуелсіздік құндылықтарын дәріптеді. Бүгінгі күн барлық қазақстандықтарға өте маңызды күн. Сондықтан біріншіден қазақстандықтарды осы сайлау күнімен құттықтаймын. Ал өзімнің алғысымды біздің партияға жолға, сонымен қатар бүгін маған дауыс берген қазақстандықтарға айтқым келеді. Барлық үміткерлерге бүгінгі мына енді сайлау біткенмен сіздерді құттықтаймын. Алдағы уақытта да осы Қазақстанның болашағына бәрімізді қызмет етеміз деп сенемін. Саяси тартысқа екінші рет түсіп отырған Жамбыл Ахметбеков сайлаудың алдын ала нәтижелерін өз қолдаушыларымен бірге көрді. Экзит полдың қорытындысы бойынша электораттың 3,86% коммунистер кандидатына дауыс берген. Партиялықтар жасырын сауалнаманың нәтижелері орталық сайлау комиссиясының мәлімдемесімен жақын келеді деп есептейді. Республикалық штаб өкілдерінің айтуынша, биыл экзит полда кәсіби мамандар жұмыс істеген. Сондықтан алдын ала болжам мен соңғы санақ нәтижесі кемі 80%-ке сәйкес болуы мүмкін. Сайлауға түскен Жамбыл Ахметбековке бұл пікірмен толық келіседі. Тәжірибе бойынша экзит полдың қорытындысы мен сайлаудың алдын ала қорытындысының екеуі арасында алшақтық аз болады деп. Дегенмен әлі де болса орталық сайлау комиссиясының алдын ала қорытындысын естіген дұрыс. Біздің сайлау учаскелерінің барлығында болған өзіміздің сенімді өкілдеріміз, бақылаушылардан қазіргі кезде ешқандай жіберілген қателіктер туралы ақпарат келіп түскен жоқ. Егер де орталық сайлау комиссиясының жасаған қорытындысы жаңа экзит полмен жасаған қорытынды екеуінің арасындағы айырмашылық болмай, екеуі қатар болып қалатын болса, онда сайлау ережеге сәйкес өтті деп айтуға болады деп сенім білдіреміз. Төлеутай Рахымбековтың сайлауалды штабы да саяси науқанның барысын күні бойы жіті бақылап отырды. Оның аймақтардағы 7000-нан аса сенімді өкілі дауыс беру учаскелерін аралап, әр сағат сайын саяси науқанға қатысты ақпаратпен бөлісті. Жалпы ауыл партиясы үшін бұл жолғы сайлау бірқалыпты жағдайда өткен. Ешқандай өрескел құқық бұзушылықтар байқалмады. Барлығы заң шеңберінде болды дейді штабтағылар. Ал осы партияның атынан сайлауға қатысқан Төлеутай Рахымбековтың өзі саяси дода нәтижесіне қатысты мынадай пікір білдірді. Мен Рахымбек Төлеутай Сатайұлы, ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы ұсынған Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер ретінде Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевты нақты жеңісімен құттықтаймын.
Бұл нәтиже Қазақстан халқының өз басшылығына деген сенімінің дәлелі. Мен мемлекет басшысына осындай өте жауапты қызметінде табыс тілеймін. Президенттікке кәсіподақтар федерациясы атынан ұсынылған Амангелді Таспихов алдын ала есеп бойынша сайлаушылардың 1,41% дауысын жинады. Ол саяси науқанның қорытындысын Нұр-Сұлтан қаласындағы сайлау алды республикалық қоғамдық штабында сенімді өкілдері және кәсіподақ ұйымының белсенділерімен бірге білді. Сайлау кампаниясы кезінде Амангелді Таспиховтың тұғырнамасын халыққа таныстыру үшін 2000-ға жуық сенімді өкілі жұмыс істеді. Әрбір аймақта аз дегенде 20-30 іс-шара өтті. Амангелді Таспихов кезектен тыс сайлау алды сайлаудың алдын ала жарияланған нәтижесімен келісетінінде мәлімдеді. Қазақстан халқы тұрақтылық пен ынтымақты қалаған қалады деп есептеймін. Сондықтан жаңа Қасым Жомарт Кемелұлына 100%-дан астам халық дауыс берген. Сондықтан сол саясатты қолдағандығын көрсетіп отыр. Жалпы сайлау барысында заң бұзушылық болған жоқ деп есептейміз. Ашық сайлауды жүрді. Ешкім ешқандай кедергі келтірген жоқ. Қолымыздан келгенше өзіміздің сайлау бағдарламамызбен бұқара халықпен кездесіп, өзіміздің саясатымызды, өзіміздің сайлау бағдарламамызды үгіт насихат жұмысын жүргіздік. Дей тұрғанмен енді халық осылай болып отыр. Сондықтан Қасым Жомарт Кемелұлының Қазақстан президенті болып сайлануымен құттықтаймын, сәттілік тілеймін. Осы бастаған жұмыстарды ары қарай жалғастырып, Қазақстанды жақсы дамуына үлес қосуына тілектеспін. Қоғамдық пікір институты экзит пул нәтижесін жариялаған болатын. Саяси додада Ұлы дала қырандары қоғамдық бірлестігінің төрағасы Сәдібек Түгел 0,86% дауыс жинады. Сәдібек Түгел жетеуден жүйрік шықпаса да қоғамдық бірлестіктің ұстанымын жұртшылыққа жеткізгендігін айтады. Әрі үгіт насихат жұмыстары барысындағы бастамаларын жүзеге асыруға ынталы. Ең бастысы сайлау әділ өтті. Тарихи маңызды сәтте халық белсенділік танытып, төл таңдауын жасады дейді ол. Нағыз жүйрік аламанда танылады деп, бүгін мынау жаңа экзит полдың несі бойынша жалпы бүгінгі президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев үлкен ірі жеңіске ие болып отыр. Шын жүректен Қасым Жомарт Кемелұлын осы жеңісімен құттықтаймын. Өте орынды, таза жеңіс. Жалпы биылғы жылы сайлау жоғары деңгейде өтті. Ашық, әділ, бір сондай ұйымдасқан түрде. Аманат азаматтық платформасының өкілдері дауыс беру барысында 18 заң бұзушылықты анықтаған. Сайлау кезінде бюллетендерді топтап салу бойынша 8 оқиға тіркелді. Мұндай өрескелдіктер Шығыс Қазақстан, Маңғыстау, Қызылорда, Алматы облыстары мен Нұр-Сұлтан, Шымкент қалаларында болды. Атап айтсақ, бір кабинаға бірнеше адам кіріп, төлқұжатсыз бюллетен талап еткендер кездескен. Заң бұзушылықтар дер кезінде анықталды. Тиісті акт жасалды. Кейбір бақылаушылардың өзінде де сайлау процесіне араласып, соның барысында түрлі кедергілер жасаған моменттерде болды. Және қосымша сырттан келген, провокациялық мақсатта келген түрлі әрекеттер болды. Оның барлығы тіркелді. Ел азаматтарының құқықтық сауаттылығы бұрынғы сайлау кезеңмен салыстырғанда жептәуір артқаны байқалады. Бұл туралы Қазақстандағы заңгерлер қауымдастығының мамандары мәлімдеді. Азаматтарымыз өз құқығы жайлы сауатты сұрақтар қойып, президент сайлауы қарсаңында белсенділік танытты. Оларға заңгерлер әділ сайлау үшін қоғамдық бірлестігі тарапынан заңнамалық түсініктемелер берілді. Соның арқасында саяси науқанның ашық өтуіне өз үлесімізді қостық, дейді қоғамдық ұйым өкілдері. Бірлестік төрағасы Серік Ақыл Байдың айтуынша 3000-ға жуық заңгер еліміздің 17 өңіріндегі сайлау учаскелерінде бақылау жүргізген. Кейбір аймақтарда азаматтар өздерін сайлаушылар тізімінен таба алмаған жағдайлар кездесті. Алайда ол техникалық сипаттағы себептерден туындаған. Енді бірлестік президенттік сайлауға қатысты қорытынды отырыста заңнаманы жетілдіру жағын қарастырмақ. Құқықтық сауаттылықтың артырудың арқасында біз сайлаушылардың сауаттылығын арттырып, сайлаудың әділ, ашық өтуіне өзіміздің үлесімізді қосып отыр деп санаймыз. Оның ішінде біздің
қоғамдастымыз дөңгілік үстел өткізеді. Осы сайлау барысында заңдардың ішіндегі бір-біріне болған қарама-қайшылықтар. Кейбір заңмен қамтылмаған түсініктемелер бар. Солардың бәрін жөндеп, жаңағы біздің парламентке ұсыныс жасайтын ойымыз бар. Қазақстандағы сайлау нәтижесі маңызды саяси оқиға. Бұл армениялық саясаттанушының пікірі. Арама Сафарянның айтуынша, Қазақстандағы сайлау процесі бүкіл әлемге үлгі бола білді. Себебі ол сайлау науқанының жоғары демократиялық стандарттарын көрсетті. Сонымен қатар, саясаттанушы әр елдегі сарапшылар қауымдастығы дайындаған материалдарды саралай отырып, еліміздегі сайлау жоғары деңгейде өткізілгенін тілге тиек етті. Предвыборный марафон расценивается как положительный. Сайлау алды науқанның оң бағалануы және оның халықаралық стандарттары мен талаптарға сай келетіні әрине бізді қуантады. Менің ойымша, басы жақсы басталған сайлау процесінің соңында сәтті аяқталады. Сөйтіп, елдеріңіз өзінің жаңа даму кезеңіне қадам басады. Бұл сайлау Қазақстан абыройын халықаралық аренада одан әрі нығайта түсетіндігіне күмәнім жоқ. Елімізде өткен сайлауға халықаралық байқаушылар оң бағасын берді. Айтуларынша, саяси науқан өте жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Жалпы кешегі сайлауда Қазақстанның әр аймағында кемінде 20-30 шетелдік байқаушы сайлау барысын өз көздерімен көрді. Қызылорда облысында сайлау барысын байқау үшін 15 шетелдік байқаушылар келген, олардың барлығы аймақтағы бірқатар сайлау учаскелерін аралап шықты. Байқаушылар тобы ешқандай заң бұзушылық анықталмағандығын айтады. Сайлаушылардың дауыс беру учаскі нөмірін анықтау электронды бағдарлама арқылы жүзеге асқаны саяси науқанның жүйелі әрі біртекті өтуіне сеп болды, дейді шетелдік байқаушылар. Организовано все очень грамотно. Тұрғындардың өте жақсы ақпараттандырылғаны көрініп тұр. Адамдар нөпірі көп, дегенмен оларға бюллетен тез беріліп, ұзын сонар кезекке тізілу орын алған жоқ. Бұл дауыс беру процесінің жүйелі ұйымдастырылғанын көрсетеді. Сайлау учаскелерін аралау барысында заңбұзушылықтар байқалған жоқ. Демократиялық талаптарға сай өтті деуге толық негіз бар. Ал Ертіс өңіріндегі сайлау барысын бағамдаған халықаралық байқаушылар электораттың белсенділігіне тоқталып, науқанның ұйымдастырылуына оң бағаларын берді. Халықаралық ұйым өкілдері сайлаушыларға көрсетілген сый құрметті де тілге тиек етті. Учаскелерде мүмкіндігі шектеулі жандарға кедергісіз таңдау жасау үшін жағдай жасалды. Жалпы Павлодар облысында 543 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Очень важным является то, что біз сайлау учаскелерімен сайлау комиссияларының жұмысымен танысып шықтық. Кез келген учаскеде мүмкіндігі шектеулі жандар үшін арнайы құралдар орнатылған. Бұл азаматтарға деген сый құрметтің белгісі. Арбаға таңылған тұлғалар, көзі нашар көретін азаматтар үшін арнайы кабиналар жасақталған. Сайлаудың ұйымдастырылу деңгейін қарапайым халықта оң бағалады. Айтуларынша, әрбір келушіге барлық ыңғайлы жағдай жасалды. Сайлау учаскесіне бір мезетте көптеген адам кіріп шығып жатса да, ұзын сонар кезекті көрген жоқпыз, дейді. Активность очень хорошая. Халықтың сайлауға деген белсенділігі өте күшті болды. Мен әдейі бақылап тұрдым. Тұрғындар көптеп келді. Балалардың өз болашақтарына бейжай қарамайтындықтарын көрсетеді. Алдағы уақытта еліміз одан әрі өсіп өркендейді деген сенімдеміз. Айта кетейік, бұл сайлауда халық өте жоғары белсенділігімен көзге түсті. Ал ең ерте келгендер мен бірінші рет дауыс бергендерге, қариялар мен кембағал жандарға сыйлық үлестірілді. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Дамир Берікұлы, хабар 24. Сайлаушылардың көптеп келуіне қарап, Қазақстан халқының өз болашақтарына бейжай қарамайтындарын аңғаруға болады, деді румын елінен келген байқаушылар. Адам құқығын қорғау ұйымының кеңесшісі Рареш Триф шетелден келген және отандық байқаушылардың көптігі сайлаудың әділ өтіп жатқанын байқатады, десе, Жерорта теңізі парламент ассамблеясының елшісі Янас Флорина Уркан сайлауға жастардың белсене қатысуын ерекше атап өтті. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.